Sonra üçüncü hesabımız bizde ne deydi? Üçüncü hesab bizde bulay deydi. Jalpı, sekizinci sınıf okuşuların arasında deyip, basketbol yürümesine katsatındarın boyunun uzunluğu boyunca ırkteu jürüp jatır. Irkteuge barlığı N deydi. Okuşu katsıkan, jäne ər bir okuşuların katsıkan əri boyların uzunluğu K santиметрден биіктері ғана қабылданған. Үйірмеге барлығы неше оқушы қабылданған. Ең ұзын оқушының нешінші орында тұр. Мысалда берілген оқушылардың бойы тігінен енгізіледі. Бұл жерде 7 деген 7 оқушының саны және 130-130-дан жоғары дейді. Біздің жағдайда 130-дан жоғары дейді 180, 171 және 175. 170-тен басқа жоғары жоқ. 170-тен жоғары дейді. Иә, бұл жоғарыдан бұл жерде қатысқан. Сонымен бұл есеп былай, енді сіздер әлі массивті өткен жоқ болғандықтан, яғни тізім лист дегендерді. Онда біз былай есептеп шығарайық. Кәдімгі біз білетін нәрсе. Ол үшін жаңадан бір файлды ашайық. Так, бізге екі түрлі мән береді, N және K. Бұл жерде бізде map арқылы integer input split-тен бөлісіп қойыңыз. Бізде мына консольден жұмыс істеу керек. Консольда мына екі санды береді, N және 170-ті, иә, мысалы, N және K-ді. Бұл түсінікті, және одан кейін бір қатарда береді. Бұл қатарды біз былай істесек болады. A тең, мысалы, S демек, A тең input split деп аласақ, жалпы. Үстіп аласақ та болады, немесе онда бірден жалпы осылай көрсете салайын, не екен. Бұл жерде мен шығарайын, не берген деген. N және K және A дегеніміз бізде қандай мәндер деген сияқты. Принтке. Осыны сақтайық, бұл бізде үшінші тапсырма бола берсін. Сонда. Енді осыны шығару үшін біз береміз. 7 және 170-ті береміз. Және одан кейін сандарды береміз. 165, 180, 171, 135, 143, 175 және 169. Міне, мысалы бізде 7, 130 және A деген мәніміз бар. Бірақ бір қарап өтсеңіз, input speed деген сол жолдыға бөліп отыр. То есть, арасында пробелдің бәрін бөліп тастап, бірақ string қылып келтіріп отыр. Map-пен келтірсек, енді мен қарапайым жолмен, ұзақ жолмен шығара берейін. Бірақ түсінікті болу үшін, иә. A in range, немесе range демей, бұл жерде A деп ала берейінші. Range қанша болады? Бізде алдын ала айтып қойды 7 деп. 7 деп жазсай. 7 деп. Содан кейін барып мынандай нәрсе бар. Бізде мына print көрсетейін. A мынандай I деген сөз. Бұл деген сөз осы пробелде нешінші орында тұрғандығын көрсетеді. Бізде нешінші орында тұрғандығын көрсетеді. Міне осы мысал ретінде қайтадан алатын болсам, бірінші 7 мен 130, кейін 100-нан бері. Сонда міне қарап отырғаныңыздай мына жерде мынандай сандар бердік. Мына жерде міне бәрі ретімен тұр. Мынаны міне print i деген сөз сол қаншасыншы екенін көрсетіп отыр ғой. Енді былай істейік. Біз білеміз максимум деген нәрсе бар. Енді максимумды көрсетпей мен бір ұзақ жолмен шығарайын. Бірінші кәдімгі Python программаны енді үйреніп жатқандар үшін түсінікті болу үшін, иә. Енді біз 170-ін қанша артық екен көрсетеміз. Ол үшін біз қандай да бір счетчик болады. Бұл счетчик біз S деп ала берейік. S дегеніміз бұл бізде алғашқысы 170-тен қанша үлкенін көрсетеміз. Бұл жерде бір бастапқы бізде 0 дейді да. Ол үшін бітеміз. Енді if дейміз, бізде мынау K дегеніміз бар ғой. K-ден үлкендерін қараймыз. Енді 170 оның ішіне кіре ма, кірмей ма, онда белгісіз. Жалай 170 қоса алғанда деп алайық. Және A I-ден болса, яғни үлкен деген сөз ғой бұл жерде. Одан кейін барып, осы жерден барып, мынау S-ті арттырып отырамыз бірге. S-ті бірге арттырып отырамыз. Және осы жерден бір сыпыра бірден көрсете салайық, қандай сандар жазылып жатқандығы туралы, иә. Print S-ке. Мысалы, дәл осы сандарды беретін болсақ, 7 және осы сандар. Сол кезде қарап отырсаңыздар, үлкен сұрақ қарап отырды дейді. Иә. Себебі
дегеніміз бізде бүтін сан, мына жердегі берілетін сан бізде string, сол үшін салыстыра алмаймыз дейді. Яки біз осылай integer-ге айналдырып отыру керекпіз. Міне дәл сол қайта сол мысалдарды берейін. Сонда қарап отырсаңыздар, 3 деген бізде алғашқы сан. 170-тен үлкен сандар міне үшеуі. Бізде мынау сандар. 180, 171. Бірақ екінші нәрсе реті бойынша дейді. Ең биік санды табу керек дейді да, ұзындығы бойынша. Ол үшін не істейміз? Ол үшін оңай жолы бар. Негізі максимум минимумдарды қолдансаңыздар да болады, бірақ мен оны әзірше қолданбаймын. Оны келесі жолда көрістім. Бұл жерде мен неге бір қандай бір мән беріп max деген mx деген сияқты, иә. Бұның ең максималды деген сөз 0 деп аласыз. Өйткені бізде осыны үлкен деп отырамыз. Енді біздің мақсатымыз ең ұзын адам санын табу. Ол үшін не істейміз? Мына енді түсінікті ғой енді. If дейміз, егер дейді да, мынау mx-тен mx-тегі максимум үлкен сан болса дейді да. Үлкен сан болса, то есть үлкен сан міндетті түрде үлкен болу керек, тең емес, үлкен сан болса integer a i'ye дейді, яғни реті бойынша дейді. Онда соңында мынау i-ды өзгертіп отырамын, мына жерде қандай да бір максимум мәнді өзгертіп отырамын және оның орны, бұл орны деген сөз мысалы реті, да, реті деген b деп алайық, реті деген немесе реті деп алайық, реті деген. Реті деген сөз бұл жерде бізде біздің жағдайда ретіміз минус бір бола берсін, реті минус бір. Ол не үшін минус бір? Нөл деп ала берейікші. Нөл. Нөл деп ала берейік. Енді негізі бірақ нөл, иә, нөл деп ала берейік. Нөл деп алған дұрыс емес, минус бір деп алғанымыз дұрыс, себебі реті бойынша минус бірді алсақ сол қатесіз болады. Енді егер ол максимум болатын болса дейді, ретіне теңестіреміз айды. Ай деген сөз мынау қаншасыншы элемент бойынша, бірақ біз білу керекпіз ол әрдайым нөлден бастап, нөл бір деп, сол үшін мынау айға қосу бір дейміз. Сөйтеміз дейсіз, соңында біз мынау ретін шығарамыз, максимальды мәннің ретін шығарамыз. Міне осыны сақтап жіберетін болсақ, мына мәндерді берейік және осыны берейік, сонда бізде 3 және 7-ні берді. Иә, бізде бір қате, себебі нөлден бәрі мына жерге біз үш осындай ішіне максималды мәнін теңестіру керекпіз ғой мынау мәнге. Егер үлкен болған кезде мынау мәнге теңестіреміз деген осыны бір рет тағы көрсетейін, одан кейін тағы түсіндірем. 3:2 міне, 3:2 деген біздің жауабымыз да шықты. Мен не істеймін? Біз берілген nk деген берілді, сөйтеміз да a және input split дегенді бөліп алдық. Бұл a split деген сөз бұл бір жылдағысының пробелмен бөліп тастады. Мен көрсеттім қандай нәрсе шығарғандығын. Одан кейін мына мысалы print a деп алатын өзімді шығарсақ сол кезде көресіздер. Одан кейін жаңадан бір мәндерді бердім, мына мына жерге қайтып жазсам 170 және мына мәндерді қарап отырсаңыздар, а деген мынандай жолмен береді, пробелмен бәрі бір ненің ішінде бір жолдағысының бір жолдағының бәрі пробел арқылы бөліп беріп отыр. Так, енді 3 және 2 деген бар. 3-2 деген сөз мына жерде 170-тен үлкен сандарды бізде білдік, бірақ мына жерде бәрі мынау тырнақшаның іші деген сөз, ол стринг типі, сол үшін біз оларды интегерге айналдырамыз. Айтса қайта шығады. Сол мына жерге қарап отырсаңдар, k 170 деген бізде k деген 170 қой. Integer a i деген дегеніміз, мына a дегеніміз біз айттық мынау. Мынау біздің бір қадамдағы реті тізім. Осы жерде i бойынша элементтің индексі бойынша осы қай a деген осы индексі k-дан үлкен болса, онда s1 бұл саны қосып отырамыз. Және екінші бір шарт бар. Максимум бізде айтып қойдық 0 дедік. Және осыдан үлкен болып қалса деді, егер мысалы сол реті бойынша мына үлкен болса, міндетті түрде интегерге алдық, үлкен болса онда осы ретінің i деген өзінің несі және қосу бір. Бұл қосу бір деген сөз не үшін? Себебі бізде элемент саны әрдайым нөлден басталады, бірақ мына жерде реті бойынша нөл бір емес қой, реті бойынша бір екі, сол үшін екі деген болғандықтан мына жерде қосу бір деген бар, себебі біз нөлден емес бірден бастаймыз деген сөз. Бірақ соның өзінде максимумды осы енгізілгеннен кейін ретін тауып алғаннан кейін осы реттің мәнін өзгертеміз. То есть бізде максимум мәні осы жердегі мәнге теңестіреміз.
сөйтеміз де келесі шартқа келген кезде тағы да цикл өткен кезде уже мынау өзгертілген максимуммен қарастырып салыстырып отырамыз, сөйтеді да соңында осыны шығарып отырады. Сонымен біздің бірінші есебіміз осылай шығады. Негізі бірінші есеп осылай бір жолмен шығады. Бұл дұрыс. Негізі басқа есептерді былай берсеңіздер болады. Мысалы айтайық, енді бұл баскетбол деп айттық, бірақ айталық біз бір мынандай сан бердік. Біз 5 сан, 5 адам қатысады және 100, 150 деп айтайық, 100 деп айтсақ. Сөйтейік те осылардың ішінен мәндерді берейік. 130, 99, 11, 100 және 100. Міне. Қалай ойлайсыздар, бұл қанша адам шығады? Былай қарайтын болсаңыздар, мен 130-ді қоса алдым. Себебі мына жерде ондай шарт көрсетпеген, бірақ 130 деп қоса алдым. Сонда 100 айтайын, 100 деген қоса алдым мына жерге енгізгенде. Сонда менің жағдайымда 3 және 1 деген жауап шығады. 3 және 1. Так, 5 және 100. Айымыз 0-ден асып кетті дедік, кейінгізден. Ойбай, не жерде мен K дегенді 7 деп жазып қойыппын, K емес, бұл жерде N деген ғой, N деген. Сол кезде N дұрыс болады. Екіншісі де мынандай. Сонда 3 және 1. 3 деген бір не? 100, яғни 1 метр, 100 сантиметрге тең адамдардың саны қанша? 3 болады. Міне, міне, міне. Және ең максималды мәні міне 1. Бұл мен, то есть бұл кез келген мынау код кез келген тесттің түрінде шығара береді. Мынау біздің алғашқы мынау есебімізге де келе береді, немесе басқа да осы секілді басқа есептерге де келе береді. Бұл енді бірінші жолы. Бірінші жол мен осылай қалдырасың. Мына жерден бастап бірінші жол. Енді екінші жолым сәл күрделірек болуы мүмкін, егер массив деген түсінбесеңіз. Оны мен былай шығарамын. Массив деген нәрсе бар, жалпы массив деген нәрсе осы бағана біз мынау жердегі сияқты, бірақ map арқылы, map бірден integer-ге қою арқылы және осыны split деп жазып, бұл map деген біз бітті қой, енді осы жердегі мәндерді бөлгеннен кейін бірден бүтін санға айналады. Бірақ осы жерде мен list деген нәрсені қоямын. Бұл list деген сөз массив деген емес, тізім ғой, негізі массив емес, тізім. Осыны тізімге айналдырады да, осы жерде бір спрайдер көрсететін болсам, просто сол а деп алатын болсам, екі түрлі рейнджсіз жаздым. Екеуінің айырмашылығын да түсіндірейін. Ай деп жазайын. Мысалы қарап отырсаңыздар мені. Жеті және мынаны беретін болсам, бұл жерде барлығын берді. Бірақ айдың өзі, яғни адағы мән рейнджсіз, рейндж дейтін болсам, мен индексация бойынша көрсетуім керек. Бұл жерде а-ның мәндерін өздерін алып отыр ғой. А-ның мәндерін өздерін алып отыр. Сонда былай істеді. Енді осы жерден тура осылай бір жолында, яғни біз кейден үлкен немесе тең болса, үлкен немесе тең болса, if үлкен немесе тең айға, онда осы жерге несін істейміз, қосып отырамыз. Бұл жерде қосу үшін s-тің өзін алып тура сол сияқты. Бір деп. Сөйтеміз да осы жерде нәтижені print s-ке шығамыз. Тура осы мәндерді берейік. Міне 3 деген шықты. Яғни бізде мына 170-тен үлкен деген 3 сан бар деген сөз. Иә? Енді тағы бір нәрсе, максималды мәннің қалай табамыз? Максималды мәнін табу үшін біз мына a дегенді бердік. Осы жерде max a деп жазсаңыз, жалпы максималды a. Бұл бірден сізге максималды мәнін шығарып береді. Мысалы осы жерде және міне сол кезде максимал бізде 182 көрсетеді. Яғни осы максимал а-ның қай жолда отырғанын көрсету үшін оны бүйтесіздер. А нүкте индекс дейсіз де, жақшаның ішіне максимал деп жазатын болсаңыздар, осының индексациясын көрсетеді индексі бойынша. Бірақ нөлден басталатынын ескеру керек. Сонда 3, 1, 0, 1. Бұл жерге қосу 1 десеңіздер болады. Сонда міне былай болады және былай болады. 3 және 2. Міне есеп осымен оңай шығады. Бұл түсініктің тағы да басқа бір мысалмен келтірейін. Айталық былай. Мысалы 5 адам берсін және 180-ден жоғары дейді. 180 немесе оған. Айталық бізде 100, 101 және 102, 160 және 170. Мынандай сандар болсын, иә?
Қарап отырсаңыздар, не шығады нәтижесі? Нәтижесі 180-нен жоғары ешқандай сан жоқ, бірақ максималды мәні шығады береді. Максималды мән бұл жерде 0 1 2 3 4 0, мына 4 болды. 0-де 4 шығады. Түсінікті шығар. Тағы түсіндіретін болсам, міне A индекс деген нәрсе, бұл осы A деген массивтің, A деген тізімнің индексі бойынша максимум мәнін табу керек деген сөз. Негіз бұл үшінші тапсырам бөле салам ғой, екі видео. Жалпы егер осы видео ұнап жатса, лайк басыңыздар, ұнап жатса, жалпы ары қарай да болса жалғастырамыз. Енді үй тапсырмасын бір сыпыра бір қарап және түсіндіріп өтейін, егер түсінікті керек болса. Программа жұмысын аяқталған кезде программадан кездесетін принт оператор экранын қандай мәнге шығарады дейді. Енді ол үшін сіздер 25-тен тексеріп шығару керексіздер. Зет межері өзгеріп отырады. Бұл енді сіздерге как үй жұмысы ретінде болғандықтан өздеріңіз ретті бойынша жазып шықсаңыздар қатесіз мән береді. Болды осы кейінгі алда келесі сабақтарды қарастырамыз. Жалпы келесі кездескенше сау болыңыздар.